Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге хворостың ең керемет рецептісімен бөлісетін боламын. Жасап көріңіздер, шаймен ішкенге өте керемет хрустящий болып шығады. Алдымен 2 жұмыртқамызды жарып алатын боламыз. Жарты пиала емес су құятын боламыз. Қалауыңызша құмшекер саламыз. Үстіне ұнымызды себелеп қатты қамыр илеп шығаратын боламыз. Негізінде қазанға далада пісірсеңіздер өте керемет, бір салып ала бересіздер. Үйге пісірген қиындау екен, негізінде далаға пісірген өте оңай. Сол үшін далада дәу қазанға көп майымызды құйып бір салып ала беретін қылып істеңіздер. Қамырымызды 5 минут тұндырып, өстіп алып, енді жаятын боламыз. Демілеп, жұқалап жайып шығамыз. Менікі жұқалығы тура осылай болып шықты. Енді видеодағыдай кесіп, бөліктерге кесіп шығамыз. Видеода көрсетілгендей мынандай зубочистканы сындырып, или зубочистка жоқ болса, спичка болады. Спичканың таяғымен қыстыруға да болады. Майымызды алдын ала қыздырып қойыңыздар. Сол кезде салып, бір рет шыж-быж етіп ала береміз. Менімен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Ал ас болсын. Сіздерде де керемет шықты деген үміттемін. Сау болыңыздар. Тоқта, ұмытып барады екен. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпа.